парламент елбасы туралы заңның күшін жоюды мақылдады. Қос палата депутаттары бірінші және екінші оқылымда елдің алғашқы экс-президентіне берілген ерекше мүмкіндіктерді жоюды жақтап дауыс берді. Палата отырысымен Нұрсұлтан Назарбаевқа қатысты заңдағы өзгерістер келесі сюжетте. Сенаттың 44, мәжілістің 93 депутаты қатысқан палаталар отырысында алғашқы сөз депутат Сайыровқа берілді. Ол тұңғыш президент туралы заңды жоюға жеттеп жүрген бастамашылардың бірі. Қазақстан Республикасы мәжілісінің бір топ депутаттары халықтың басым көпшілігінің сұранысын ескере отырып аталған заң жобасын ұсынды. Өз кезегінде жаңа Қазақстан депутаттық тобы аталған мәселеге қатысты конституциялық сотқа жүгінді. Конституциялық сот Қазақстан Республикасының бірінші президенті, елбасы статус жөндегі заңның еліміздің жаңа ата заңына сәйкес келмейтіндік жөнінде шешім қабылдады. Депутаттар ұсынысы мақылданды. Енді не өзгермек? Жыл басында тағайындалған жаңа әділет министрі Азамат Исқараевтың айтуынша, парламент қабылдаған заңға сәйкес Назарбаевқа қатысты 20 салалық заңның күші жойылады. Дегенмен, тұңғыш президентке қатысты қол сұғылмаушылық туралы норма өзгеріссіз қалады. Алайда экс-президенттің туыстарына қатысты кепілдіктер алынып тасталды. Бұл дегеніміз Назарбаевтың жақындарын қандай да бір заң бұзушылықтар бойынша жауапқа тартуға болады. Экс-президенттің өзінің жеке қол сұғымашылығы туралы оның ар ожданының мәртебесіне қол сұғуға болмайды. Және олдай қол сұғу заңмен қудаланады. Заң бойынша қазір заң күші жойылғаннан кейін тұңғыш президенттің өзінің отбасының шоттарына мүлкіне деген кепілдіктер күшін жояды. Еске салайық, елдің алғашқы басшысына мемлекет тарапынан саяжай беріліп, оққағар мен зейнетақы тағайындалады. Зейнетақы мөлшері президент жалақысының 80%-на тең. Меруерт Қыдырбайқызы, Аманжол Мықтыбай, Жетісу телеарнасы, Астанадан.